Қайырлы кеш, қадірменді теледидар көрермендері, Жетісу телеарнасындағы ой түбінде хабарын бастаймыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен сіздерді жақынырақ таныстырып өтейін. Жұматай Оспанұлы, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облыстық Жетісу газетінің бас редакторының орынбасары, Жетісуға танымал ақын әрі актер деп айтуымызға болады. Иә? Жұматай, қош келдің бүгін біздің студиямызға. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, жетісулықтар өзіңді қарымды қаламгер ретінде, журналист ретінде, әрі актер ретінде, ақын ретінде жақсы таниды. Дегенмен де біз білеміз, өзің мынау Жетісудың Райымбек ауданында тумасысың. Шалкөде ауылында өскен екенсің. Өзің жайлы мынау жастық, осы балалық шағыңа біраз көз жүгіртіп өтсек. Ассалаумағалейкум деп көрермендерімізбен бір амандасып, әңгімемізді жалғастырсақ. Мұқағали ағамыздың бір тамаша өлеңі бар ғой. Жайлауын айт, жайлау деп Шалкөденің төскейі мыңғырған мал әр төбенің, су емес суатынан қымыз аққан, пай шіркін неткен ғажап өркемедің дейді. Сол ақының жырына арқау болған қаламынан маржан өлеңдер төгілдірген қасиетті Шалкөде менің де кіндік қаным тамған жер. Сол Шалкөденің қасында Қарасаз деген қарапайым ауыл бар, сол Мұқағали ағамыздың туған жері. Яғни табиғатының өзі біздің жан дүниемізге сондай сұлулық пен асқақтық, бір мөлдір суындай тазалық, жайлауындай кеңдік сыйлаған әдемі өлкеде туып өскен баламыз. Жаңа айтып жатсыз, енді әлбетте балалық шаққа саяхат жасау деген қазіргі қоғамда бір алыстап кеткен арманыңа бір қол жеткізгендей, бір жылдар қайтадан көз алдыңа келгендей әсер қалдыратыны рас. Өйткені мен сол Шалкөде деген ауылда соның топырағына аунап, суын кешіп, жайлауында жаңағы тайғұлымен жарысып өскен баламыз ғой. Өзім қойшының баласымын, әке шешеміз ұзақ жылдар қой баққан ауыл еңбеккері ғой. Ал бірақ біз дала мектебінен түлеген перзенттеріміз, яғни біздің сырласымыз Тауықтас, сыңғырлап ағып жатқан бұлақ, анау қалыпта бара жатқан қыраның шаң кете қалғаны біздің мына жүрегімізде әлі күнге жаңғырып тұрады да. Өйткені біздің бала кезімізде мынау көзімізбен көріп санамызға сіңіріп өскен көріністер. Ал енді әлі де сағынатын шығарсың. Әлбетте сағынамыз. Өйткені қандай бала болдым дегенге келетін болсам, мысалы енді бір бала Жұматай, өзіңіз енді білесіз, қойшының баласы қандай болады. Біздің көп өміріміз ауылдан гөрі жайлауда, қыстауда, көктеуде, қазақ үйде айран ішіп, құрт жеп өскен. Бірақ енді сол бір қызығы, енді жайлау деген енді бір қазақтың қайнап жатқан бір театрландырған өмір да жайлау, қазақтың жайлаудағысы. Өйткені жаңағы мына жақтан мына қойшы келіп жатады, мына жақтан жылқышы келіп жатады, мына жақтан жаңағы табын сиырын айдап малшылар деген ана сайсаларын толтырып жатады ғой төрткүлікке. Келгеннен кейін бір біріне ерулік береді, ерулік. Міне сол ерулікте мен қанша қойшының баласы болсам да, енді кенжесі болғаннан кейін ба, мен әкем қалдырмайтын ондай ортадан. Әкем өзі сондай бір көкпаршыл, сауықшыл сондай кісі болды. Өзі Шалкөде түзу қисық қарағайлап, ән салғанда кетеді жанар ойнап, той болса да өлеңді өзі бастап, топ ішінде жүретін дара жайнап деген әкем арнаған өлеңін береді. Әкем сондай серік кісі болған, көкпар десе қанығызып, той десе жаңағы той бастарды өзі бастап отыратын. Менің бойымдағы бір қандай да бір өнерге деген жақындық болса, бір бойымдағы бір әншілік не болса, сол әкемнен жеткен серілігі болса, бір әкемнен жеткен. Яғни мен сол тойға барғанда мен тойғаныма мәз болмайтынмын. Бір қызығы, кім біледі, сол тойдағы үлкен кісілер әкемнің алдында отырып, шешемнің алдында отырып дастарханнан көп ұзағым келмейтін. Бізде қазір үйімізге қонақ келсе балаларды сыртқа шығарып жібереміз ғой. Бұл дұрыс емес негізі. Балалар сыртқа шығарып жібереміз да, өзіміз не бір соны айтып отырмыз мүмкін, не бір әңгімелерді. Жоқ, бала әкенің, ананың, әке мен ананың айналасындағы адамдардың әңгімесін тыңдап өсу керек қой деп ойлаймын. Қазір сол жетіспейтін сияқты.
Әлбетте, әлбетте, қазір мысалы өзімізде әке болып отырмыз, өзімізде бала тәрбиелеп отырмыз. Кейде, кейбір сәттерде шынымен де балаларға ұшыламай баратырмындашы дейтін бір кездер болады. Ал артынан кейін бүйтіп ойлап қарасам, шынымен де өкініп қаламын да, неге мен олай істеп жатырмын? Өйткені мен олай өспеп едім ғой. Мен әкемнің тізесінде отырып, үлкендердің әңгімесін тыңдап өскен едім ғой. Яғни, мен сол дала мектебінен, сол ауылдағы сай қарапайым еңбеккерлердің бас қосуындағы әңгімелерінен тәлім алып өстім. Бір қызығы ол бәлкім мен тарихты естіп өстім. Иә, мен мүмкін мен ол кезде енді тіпті менің енді өзімнің ақылым көтере алмайтын әңгімелерді түсінбеген шығармын. Бірақ белгілі мөлшерде ол жерде бір жақсы нәрсе айтылып жатқанын біліп, қастарынан шықпайтынмын. Миыма қойып өстім. Қойып өстім. Мысалы, ал енді ауылға келетін болсақ, енді мектеп оқытын ауылға келеміз ғой. Ауылға келгенде ауылда да бір ақсақалдарымыз болды. Есектеріне мініп алады. Ақыры қитыңдатып келеді де, ана үйдің келіп, кәдімгіден былғары етігі, үстіндегі барқыт шапаны, басындағы бөркі көркін ашып тұратын. Бір қазір кинодан ғана көріп жатқан детальдарды мен бала кезде өмірде көріп өскен едім да. Мысалы, ылғи айтам, мысалы, біздің ауылымызда Тұрлықожа деген ата болды. Ана Кенен Әзірбаев туралы өлең бар ғой, желбіреген ақ күміс сақалыңды сағындым деп Алтынбек Қорғызбаев атамыз айтатындай. Шынымен сол кісінің бір ақ күмістей сақалы менің әлі көз алдымда қалып қойған. Мысалы сол ақ күмістей сақалды ақсақалдар сағынасың қазір. Өзі таяғымен еңкейіп жүреді, еңкейіп жүреді. Сол кезде алдынан өтіп бара жатқан кезде ол кісіні ұстап алып міндетті түрде сұрайтынын білеміз, бірақ сонда да күнде кездессек күнде айтамыз. Алдынан шығамыз да саумайкүм дейміз. Сол кезде ана кісіге әй бала бері кел дейді. Сен қасына барған кезде бүйтіп мына білегімізден қысып тұрып ұстайды да, саған бұған мұғалім не үйретіп жатыр дейді. Сабақ үйретіп жатыр. Қандай сабақты үйретіп жатыр? Алфавиттің басында не тұрады дейді. Біз а тұрады ата дейміз. Ендеше ассалаумағалейкум деп амандасу керек дейді. Қысып тұрады. Біз ана жерде ассалаумағалейкум ата деңізді, уағалейкумассалам балам дейді да, таяғымен жамбасымыздан батырмай тық дегізетін бар ұмытпай жіберетін. Ертесі күні кездессек біз қайтадан сол әңгімені тыңдағымыз келіп тұра ма, ана атаның әрекеті бізге қызық көрініп тұра ма, күнде қайталап қайталап айналып келгенде ассалаумағалейкум деген алланың нұры жаусын деген мағынадағы сөзді біз бала кезімізден жүрегімізге жаттап өстік. Менің балалығымнан қалған бір үлкен естелік болса ол осындай. Үлкен аталар көргендігім, жағы сол даланың табиғаттың сұлулығымен жан дүниемді барынша таза, кіршіксіз ұстауға үйренгендігім шығар деп ойлаймын. Ал енді біз білеміз сол ауылдан өскен қарапайым Жұматай оқу мектеп бітіргеннен кейін мынау Алматыдағы өнер жолын қуып Жүргенов атындағы жағы өнер академиясын бітіріп келдің. Содан кейін алғашқы еңбек жолыңды мынау біздің киелі сахна деп айтамыз Алматы облыстық драма театрында бастадың. Менің алғаш көрген Жұматай актер болатын, сахнадан көрген болатынбыз. Сол сахна, киелі сахнаны мынау журналистикаға ауыстыруға қалай айырбастан дейсіз? Қалай айырбастап, қалай қиып кеттің сахнаны? Соны айтып өтші. Әлемде де маған жұмбақ сол. Мен ойлаймын, сол актерлік әлемді мен бала кезде ойнап тастаған болуым керек. Айттым қойшының баласымын деп. Мен қой бағып жүрген кезде жаңағы қойды өріске жайып жіберіп бір несі қайтқаннан кейін бір үйездеп ақырын тына қалады ғой. Сол сәтте мен жалғыз өзім бандырған Хамит боп ойнай беретінмін. Жалғыз өзім менің атым Қожан ойнай беретінмін. Біз бала кезде көрген киноларымыз сол ғой. Аттың үстінде шауып келе жатып жаңағы қамшыны мылтық қылып алып жаңағы дүш дүш деп мынадай жалғыз өзім ойнап жаңағы тастан тасқа секіріп ана жерде деген айғайлап өлең айтып бір дала сахнасында еркін ойнайсың. Еркін ойнап мүмкін сол арман шығар мені актер болуға алып келген, актер болғым келген. Бірақ біздің ауылда енді актер болмағаннан кейін бізге жол көрсететін адам болмағаннан кейін бұл жолға кішкене түсу бір сәтінде қиындау болды. Сонымен ал енді сонымен бірге мектепте жүргенде мына қаламға жақын болдым. Өлең көзімді ашып көргенім Мұқағали атамыздың өлеңдерін сол содан тәлім алдық. Менің ақындық әлемдегі ұстазым ғой. Сөйтіп қаламға да жақын болдық. Сөйтіп мен ең бірінші Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетінің филологиясын оқуға түстім. 2 жыл, 3 жылдан кейін барып мен өнер академиясына ауыстым. Онда ауысқан себебім студент болып келгеннен кейін театрға барамыз ғой. Театрға барып небір актерларды ана кинодан келген актерлардың бәрін сахнада көрген кезде мен баяғы бала арманым қайтадан оянды.
Оянды да енді осы театрға көңілім ауа берді. Соның үшінші бұрсы сұрттай қауысы филологиядан. Өнер академиясын оқуға түсіп. Күндізгі. Осы бала арманыма қолды жеткіздім ой деп ойлаймын. Бірақ енді одан кейін бітірдік. Сәбит Мұқанов атындағы Солтүстік Қазақстан облыстық драма театрын біздің курс ашты. Мінекі 15 жыл болды соған. Сонда бір жыл жұмыс істеп келдім. Одан жағы қазақта бір қасиетті сөз бар, қара шаңырақ деген. Үйдің кенжесі болғаннан кейін сол қара шаңыраққа ие болайын деп осы еліме топырағыма жақын ғой деп Талдықорғанға келіп әкешімді қасыма алып осы Талдықорған театрына жаңағы актер болып орналастым. Келгеннен кейін жақсы ортаға түстім. Хас актерлар бүгін мінекей ертең 41-ші маусымның шымылдығын ашайын деп отыр. Осы 4-ші қарашада 40 жыл болды құрылғанына. Сол аға буын әкелерімнің ағаларымның ортасына түстім. Жақсы тәлім тәрбие алдым. Бірақ енді мен театрдан біз бір өз орнын таппағандықтан я болмаса басқа бір себептерден бір ауысып кеткен жоқпын. Мысалы журналистика бір оңтайлы болғаннан кейін. Журналистикада өзіндік қиыншылықтары бар мысалы. Әлбетте. Ол журналист боламын деген менің ол арманым да болмаған, тіпті ұйықтасам түсіме кірмеген нәрсе ғой. А бірақ облыс орталық келді, Жетісу газеті осында келді, келгеннен кейін енді сол баяғыдан қалыптасып қалған нәрсе ғой бізде. Газет оқып өскен баламыз. Жетісуді мысалы біздің жаңағы қойшының баласымын, жасырасын жоқ, қонышын батығып оқып тығып жүріп оқыған баламын ғой, мал бағып жүргенде. Содан енді Жетісу келді дегеннен кейін Жетісу ағаларымызбен амандасып, театр туралы бір мақала жазып, жиі жазып тұратынсың, есімде бар. Өлеңдерім шығады, сонда мен өлеңдерімді оқып, қазір бүгінгі бас редакторым Әмір ағамыз, осы баланы бізге тәрбиелесек болады деген нені бас редакторға айтып, содан мен театрға жаңағы арнайы ақын елші жіберіп менің алдыма. Осы сені Жетісу сұрап жатыр деп, а мен ол кезде сұрап жатыр деген кезде кәдімгідей менде үлкен әсер болды. Бұл Жетісу журналистика деген ол мен үшін ол да биік бөлек әлем. Ал мен оған қалай ол айдынға мен қалай қайығымды саламын, ескегім дұрыс есе аламын ба деген небір ойлар болды. Екі ай ойландым, ағаларыммен ақыл кеңес сұрадым, сонымен екі айда шешімім осы журналистикаға бар деді. Қоғаммен, саясатпен, мынау еркін тақырыпты өзіңіз шығар, қаламның адамысың ғой деген ағаларым болды. Шынымен де бәлкім солай шығар деген ниетпен келдім. Мінекей нәтижесі осындай. Тәуба, жаман болған жоқ. Бүгінде білдей бас редактордың орынбасарысың. Әрине, бірақ осы уақыттың өзінде де сен өзі өте ұтымды пайдаландың деп ойлаймын. Осы журналистика келген сәттен бастап қаламың ұшталып, міне 3 бірдей жинақтың авторы болып отырсың. Біз білеміз. Бәрі осы маған осы Жетісудың берген сыйы. Сия. Айзере жыр жинағым 2007 жылы шықты. Одан кейін міне жалғыз жүрек сан сауал ой толғамдарым, содан кейін дәстүрім дизайным атты биыл шықты мына кітап. Міне осы екі кітап Айзере біздің қолымызға тимеді дегенмен де екі кітап. Бір өкінесім сол өзімде де қалмапты енді. Алғашқы кітап болғаннан кейін талапқа түсіп кеткен кезде тиражын аз. Ал енді менің алдымда қазір осы екі шығармаң тұр, мен қарап отырмын. Мені ойландырған мынандай сауал, жалғыз жүрек сан сауал дейді. Тақырыбы өте тартымды. Бірақ осы тақырыпты қоюыңа не себепті? Не себеп болды? Кез келген оқырманын ойландыратын сұрақ деп ойлаймын. Жалпы осы жалғыз жүрек сан сауал туралы ішінде ой толғаным бар, сонда жазылған. Ғалымдарында зерттегені бар да. Адамның жалпы барлық мүшесі демалуға болады екен. Көзіңіз талса, ұйықтап бір мызғып аласыз. 12 мүшеңізді. Иә, миыңыз шаршаса да демалуға болады. Аяғыңыз шаршаса отырыңыз. Сөйлеп шаршасаңыз үндемеңіз. Құлағыңыз бір нәрсені естіп шаршаса тыныштыққа кетіп қалыңыз. Әрқайсысын демалуға болады екен да бір сәт. Ал мына біздің жүрегіміз анамыздың құрсағында жатқан кезде 120 күн дегенде соғады дейді. 120 күнде ананың құрсағында жүректің дүрсілі басталады екен. Сол жүректің дүрсілі біздің маңдайымызға қанша ғұмыр жазылды. 40 жыл, 50 жыл, 100 жыл. Сол соңғы деміз біткенге дейін еш тоқтамайды. Былай қарап болсаңыз бұл сондай бір ғалымдардың дәлелдеген нәрсесі, а бірақ бүйтіп ақылмен салып қарасаңыз да шынымен де жүрек тоқтаған кезде өміріңіз таусылады. Ал сол біздің тіршілігіміздің генераторы, біздің өмір сүруіміздің өзегі болып отырған жүрегімізді біз қалай пайдаланып жатырмыз?
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады, адамның кеудесінде бір кесек ет бар дейді. Ол қандай болса, адам сондай болады дейді. Егер біздің жүрегіміз таза болса, онда адамның бар болмысы жақсы. Ал біздің жүрегімізде кір болса, кешіріңіз, сонда біздің бойымыздан зымиянды, қулық, арамзалық болып табылып жатады. Яғни қазанға ет салып күріш жемейсіз. Қазанға не саласыз, соны жейсіз. Яғни сіздің жүрегіңізде не бар, аузыңыздан сол шығады да, болмысыңызда сол көрініп тұрады. Ендеше осы біз жүректі не істеп жатырмыз? Біздің өміріміздің соңына дейін алып баратын бір ғана жұдырықтай ғана қып-қыз дертке қаншама салмақ салып жатырмыз? Ішіп арақ ішімдікпен улап жатқанымыз бар, көк түтінмен тұншықтырып жатқанымыз бар, біреуге жаңағы кек сақтап жаңағы ауыртып жатқанымыз бар, аманатқа қиянат жасап, я болмаса тіпті кейде қатты қуанып тағы да өзінің жаңағы соғын ритмімізді жиілетіп, небір уайым, бірде уайымдап, бірде қайғырып, бірде біреуді жек көріп, біреуден көңілін қалып, соның барлығы мына ақылымыз арқылы жүрегімізге түсіп жатыр да. Ал мына қоғам, тіпті мына қоғамда сауал көп қой. Әрбір адамымыз сауалда. Сол сауалды біз деген санамыз арқылы жүрекке саламыз. Сондықтан жалғыз жүректі отқа да суға да салып жатырмыз. Егер біздің жүрегіміз тыныш болса, жүрегіміздің қақысы дұрыс болса, біздің өміріміз мәнді, көңіліміз әнді, тіршілігіміз сәнді болатын еді. Яғни қоғамда қандай да бір қиянаттар болып жатсын, қандай да бір жақсылықтар болып жатсын, ол жүректегі біздің жиған дүниемізге байланысты. Қазір жүрек аурулары мен ауыратын адамдар өте көбейіп кетті. Бұл медициналық тұрғыдан алғанда ол жасырын емес. Жасарып, жастар көп кетіп жатыр. Жүрекке рас айтып отырсың, жаңа өзің айтқандай, жүрек көп жүк салып жатырмыз. Жүк салып жатырмыз. Оны жаралап жатырмыз. Айтар, жаңа айтып отырған ойың дұрыс. Ал енді оны олай салдырмау үшін, оны жүректі сақтау үшін не істеу қажет деп ойлайсың? Не істеу керек? Жүректің мекені иман. Біз бір түсі игіден түңілме деген кезде не дейміз? Ой, бір иман жүзі екен дейміз. Жүзі жылы иман жүзі екен. Иманы бар екен дейміз. Иманы бар екен дейміз. Біреуден қиянат көрсек, бір имансыз неме екен дейміз. Дүниеден өтіп жатқан адамға не дейміз? Иманы жолдас болсын, иманды болсын дейміз. Яғни иман деген ол адам болып өмір сүрудің алтын қазығы. Егер кімнің жүрегінде иман болса, оның айналасына ар, ұят, намыс, жігердің барлығы жиналады. Ал енді жүрегінде иманы бар адам, ол әлбетте жақсы өмір сүреді. Неге? Ол айналасына тек қана жақсылық істейді. Арамдығы жоқ, қулығы жоқ. Қолынан келгенше көмектесуге тырысады. Ал ондай жүректе қандай күмән болсын, ондай жүрек неге ауырсын мысалы? Ал бұның бәрі айналып келген кезде, мына жалғыз жүрек сансау деген кітаптың ішінде көбісі имандылық тақырыбында Құран сөзі өсиет, пайғамбар сөзі қасиет деп үлкен неден басталады. Айналып келгенде Аллах тағала қасиетті Құран кәрімде айтады оны. Жүрек Алланың ойлауымен тыныштықта болады дейді. Яғни жүрегіміз тыныш болу үшін біз әр нәрсені Аллах тағаланың берген нығметі деп білуіміз керек. Бұл мен ашып отқан жаңалық емес. Аталарымыз әлдеқашан айтып кеткен. Құдайсыз құрай сынбайды. Я болмаса, Құдайдан қорықпағаннан қорық. Ендеше сол жүректің иесі жаңағы айтып отырған біздің құрсақты ананың құрсағында соғуын бастап, соңғы демге дейінгі алып баратын жүректің хақ иесі Аллах тағала. Ендеше біз Аллах тағаланы көбірек ойлаған сайын, Аллах тағаланы ойлау деген не? Ол қиындыққа шүкірлік қылу, сабырлық қылу, барға шүкірлік қылу, біреуге қиянат істемеу, аманатқа қиянат жасамау, қателік істеп қозып тәубаға келіп алладан кешірім сұрау. Е, Аллах тағала енді кешір, қателік істеп те көрмеші деп. Міне осының барлығы жүректің емі. Ал біз оны не істейміз? Система ғибем деп атамыз, валюталық шебем деп атамыз, ол жүрекке пайда болғанмен бүйрекке зиян деген сияқты бір жерден бір жерде шығып отырады. Ал нағыз емі жаңағы айтылғандай жүрек Алланы ойлаумен шай табады деген сияқты Аллаға шүкір деп өмір сүру керек. Жұматай, осы жерде біз айтып отырмыз ғой жаңағы имандылықты. Мынау тағы бір сенің шығармаңда мынау дәстүрім дидарым деп. Мен қарап отырмын,
мына жалғыз жүрек сан сауалдың жалғасып кеттес. Мынау қазіргі өзіміздің қазақ халқының салт дәстүрі жайлы. Мынау сүйіншіден бастап, мынау шаңырақтағы, мынау айтылып отыр ғой, шілде қанаты сау кесер, мынау бүкіл салт дәстүрдің бәрі кірген екен. Соған өзіңнің ойыңды, өзіңнің жағы жастарды, мысалы, ата-бабадан қалған мұраларды сақтауға, соны бойына сіңіріп өсуге насихаттапсын. Ұлттық тәрбиенің ұйытқысын көрсете білу керек екен. Енді осы бір кішкентай шағын кітап арқылы ұлтты тәрбиелеп жүрмін деп, ұрпақ тәрбиелеп жүрмін деп айта алмаймын. Бірақ қарлығаштың қанатымен су сепкендей дейді ғой. Кішкене біздің ұлтымызға, ұрпағымызға, соның тәрбиесіне ұлт болып қалыптасқан қазағымның ары қарай қадамын басып кетуіне себеп болса екен деген ниетпен жазған дүние. Әрине, бір этнограф ғалым емеспін, әрқайсының жілігін майын шағып, жаңағы зерттеп талдап беретін. Бірақ мен бағана сөзіміздің басында айтқандай, көргенімді көңілге түйгенімді жаздым. Шынымен де біздің бала кезімізде кейде кеңес өкіметіне тапсырып жатамыз ғой, бәрін ұмыттырды, ұмыттырды деп. Бірақ сақтаған орталар болды ғой. Сақтаған орталар болды. Дәстүрімізді сақтаған орталар болды. Мысалы, мен ата мектебін көрдім. Мен әже мектебін көрдім. Мен ата мен апаның ортасында өскен баламын. Соның тәрбиесін, әкем, сола әженің ертегісін тыңдап өскен баламын. Мысалы, менің атамда, үлкен атамды біздің ауылда етік шақта дейтін. Ол кісінің қолынан келмейтін нәрсе жоқ болатын. Тек қана етік шақта деп аталып кеткен, бірақ етік қана тікпейді. Ол кісі жағы деген ер тоқым ойып, жағы шалып, қолымен алысқан кезде, соны керемет меңгерген. Ал өзімнің әкем мақты өрмішкісі болған. Қамшының түр-түрін өресін. Жүге ноқта жағы жиектерін өрнекпен өмілдіріп, өзіретін жүге ноқта өмілдіріп, сөйтіп отырып жағы, сөйтіп отырып ән салып отыратын үйдің ішін жылытып көңілдіріп деп жағы. Кәрім, өлеңін, пештің түбінде отыратында өлең салып отыр. Ана қайыстың бір жерін маған ұстатып қойып, соны жаңа қайысты түп түп дайында. Біз деген мына сызықпен, сызғышпен сызып, соның өзі қайшымен түскендер қиыс кетіп барамыз ғой. Көзбен ақ бетіп, оқтайға тұрып сұрып өтіп, мысалы, мен соны көріп өскен баламын. Ал қазір осы, мына кітаптың ішінде бүкіл салт дәстүріміз бір мұражайдың дүниесін айналып қалғаны көңілге алаң салады. Біздің жастарымыз көбінесе батыстың дүниесіне, біз сол кінәлай береміз. Батыс кінәлі, батыс кінәлі, батыс кінәлі. Анау Европадан келіп жатыр, бүгін жамандыр. Еліктеп жатыр, еліктеп жатыр. Енді еліктемегенде не істейді, көрсетіп жатқан, көріп жатқан сол болса. А неге біз көрсетпейміз осыны? Қазір бұны көрсететін үйде ата да қалмайды, әже де қалмайды. Қазір бала бесікке бөлінбейді. Бала бесікке бөлінбейді. Кимешек деген әже жоқ. Ал кимешек киген әжелерді біз жағы белгілі бір көріністен ғана көреміз. Ал кимешектің киесі кеткеннен кейін, иесі кеткеннен кейін оның киесі де кетеді. Жағы, мысалы, мен өзімнің әжемнің тойға киетіні, жағы жаназаға киетіні, және үйде киетін түрлі кимешектер болатын. Біздің өзіміз алыстап кеттік. Қазір сол бүгін кешегі әкеміз ұстаған мұралардың барлығы мұражайға өтіп кеткен нәрселер. Тым болмады, жазып қалдырайын дедім. Балаларым оқыңдар. Осыны оқып өсіңдер. Отан отбасынан басталады дейді. Мен басқа айналадағы біреулердің балаларына тәрбие бермес бұрын өз балаларыма осыны оқытсам деймін. Солар оқыса, содан кейін барып біреуге ақыл айтуға болады. А мен балам мына жақта қисық жүрсе, мен біреуге барып ұлттық тәрбие, ұлттық дәстүр сақтатып қайтып айтамын. Сондықтан айналып келгенде әркім өзінен бастау керек. Осы жерде сөзіңді білейін, біздің Алматы облысында қазір ардагерлер ұйымы бар. Өзің көріп жүрсің. Аға жерлеріміздің ата-баба тәрбиесі ұрпаққа аманат деген. Енді ол кісілерде шама шарқынша қаланың мектептеріне барып, өздерінің жағы айтатын ойларын, жағы үйрететін жаңағы тоқыма бірдеңелерін түгуді, ой өрнекті қалай жасау керекен үйретіп жүр. Бірақ соның өзі аздық ететін сияқты. Әлбетте, мысалы. Енді ол кісілердің жұмысын жоққа шығармаймыз ғой. Ол кісілер жаңағы теңізге тамған тамшыдай әйтеуір ұрпағымызға ұлттық дәстүрімізді ата-баба өнегесі қайтып сіңірсек деген. Бірақ бұның өзі бір бағдарлама күйінше ғана қалып қалып жатыр да.
Олыс бастап жатыр, аудан, ауылдар жалғастырып жатыр. Бірақ осының өзінде түп нұсқа болмай тұр ғой. Түп нұсқа болмағаннан кейін уақытша кез келген нәрсе. Мысалы, ана бір фотка бар. Тура жаңағы Samsung өзінен шықты, Кореяның өзінен шықты. Оны Қытай көшіп шығарып жатыр. Қайсы сапалы? Түп нұсқа сапалы. Сол сияқты. Біздің ұлттық тәрбиеміз қазір түп нұсқа емес, көшірмегенше беріліп жатыр. Жаңағы көрініс арқылы ғана қалып жатыр. Енді әжелеріміз, апаларымыз ренжімес, бірақ бұл енді ашыда болса көз көріп жатқан ақиқат қой. Сондай кездесулерге әжелеріміз жаңа әдемі киімін киіп барады, кездесіп өтеді, пакетке салады да жаңағы ұлттық тәрбие жаңағы дәстүрдің барлығы пакеттің ішінде апаңның қолында кетіп бара жатады. Мен білемін, өзің дін жолында жүрген азаматтардың бірісің. Мешітке барасың. Менің естуімше үйдегі отырған келін бала да дін жолында. Тіпті өзіңнің әкешең де отбасымен осы дін жолында жүрген азаматтардың деп отбасы деп әулет бойынша. Қалай ойлайсың, қазіргі біздің жастарымыз дін жолына барып жатыр, мешітке барып жатыр дейміз. Сол қаншалықты шындық? Сол барған жастарымыз өздеріне қажетті рухани азық алып жатыр ма? Сол дін жолының дұрыс бағытын алып жатыр деп ойлайсың ба? Дін ұстай білсең қасиет, ұстай алмасаң қасірет дейді. Жалпы кейде былай қарап отырсам, қоғамдағы кейбір дінге деген көзқарасты, әсіресе аға буынның көзқарасын қарап отырсаң, дін бізге мынау тәуелсіздікпен бірге келген сияқты, тәуелсіздік келгендегі бір ағымдар кіріп кетті ғой, сонымен бірге кіріп кеткен бір ағым сияқты қарайды да. Әлбетте ағымдар қаптап кеткені рас. А бірақ негізгі дін, анау ата бабамыз ұстаған негізгі дін біздің бойымызға әлім сақтан сіңіп келе жатқан нәрсе. Егер бізге дін деген кеше ғана келген болса, Бұхарға бірінші тілек тілеңіз, бір Алладан жазбасқа, бесінші тілек тілеңіз, бес уақытта бес намаз, бірде қаза қалмасқа деп айтамыз. Егер жаңағы дін бізге әріден келмеген болса, кеше ғана келген болса, Ыбырай Алтынсаринның сөз басы, кел балалар оқылық деген өлеңді білесіз ғой, бүкіл мектепте тұрды. Ал оның басы түпнұсқаға көзіміз жетіп жатыр қазір. Бір Аллаға сиеніп кел балалар оқылық, оқылғанды көңілге қыласпен тоқылық. Оқымаған жүреді, істің болар қайыры бастасаңыз Аллалап, оқымаған жүреді қараңғы қалмалап дейді. Яғни әрбір істің басы Алланың атымен, сөздің басы бісмілә, бісмілләсіз іс қылма деген елдің ұрпағымыз. Яғни біз дін біздің әу бастақ жаратылымыздақ бар нәрсе. Ал енді мынау тәуелсіздік алып, алғашқы аумалы төкпелі кезде ел болып еңсеміз көтереміз деген тұста небір ағымдардың кіргені рас. Біздің қазіргі шынайы бейбітшілік пен тыныштықтың үстінде құрылған асыл дініміздің ақсап тұруы, я болмаса соған қара күйе жағылып жатуы жаңағы дінге білімсіз келген жандардың әрекеті бұл. Мысалы мен өз басым, бағана айттым ғой, мен ата мен әженің қолында өстім, екеуі де намаз оқыған. Әке шешем малда жүрді, айтты бүйтті сол, бірақ өмірлерінің соңғы жылдарында әке шешем де намаз оқыды. Өйткені ол көрді алдында, осы мектебі болды. Ал мен кішкентайымнан жаңағы жай намаз дегенде, қолға да тәсбих тарту дегенде мен кішкентайымнан көріп өскенмін. Әжеміз деген ұйықтайтын кезде саған таңсық емес. Әдемі әжеміз деген, мысалға қазір жастарды деген некесін қиып жатқан кезде имамдар бірінші мұсылман болу керек дейді, кәлима шахадат айтады ғой, ла иляха илалла мұхаммед расулалла деген айтады. Кейбір адам тілі келмей жатады, яғни жүректе жоқ болып тұр да. Жүректе аллаға деген махаббат жоқ болып тұрған кезде ол тілден қайдан шықсын? Сенім жоқ болып тұр ғой, тілден шықпайды. Ал мен оны кішкентай кезімнен тілім шыққалы бері білемін десем болады, өйткені әжеміз жатқан кезде ла иляха илалла мұхаммед расулалла деп жатыңдар деп сол қайталап жатқызатын. Міне сол тәрбие, сол кішкентай кезімде мысалы мен талғы кезінде маған не құйылды, мен соны қазір соның жемісін жеп жатырмын мысалы. Ал енді өзің ұрпағыңды білеміз, енді төрт балаң бар өзің өсіріп жатқан, оларға да соны үйретіп жатырсың. Біз әке шешеден жетеуіміз, бес қыз екі ұлмыз. Біздің үйде бәріміз Аллаға шүкір тіршілігімізді құлшылығымыз қатар келе жатыр. Ал енді өзімнің балаларым, үлкенім 14-ке толады, екінші ұлым 12-ке толады, ал ұл мен қыз 8 мен 6-ға олар кішкентай. Ал үлкен екеуі 10 жасынан бастап 5 уақыт намазға тұрды. Жасыратын ештеңе жоқ, ақиқат. Алла көріп тұрған адамнан жасырамыз ба? А бірақ мен оларды қинап, тұрда тұр деп қинаған жоқпын, мен оларға түсіндірдім, ақиқатты жеткізуге тырыстым. Балаларым, әкемнің аманаты, бұл Алланың парызы.
ата бабамның аманаты, пайғамбарымыз көрсеткен жолы, әкешемнің істеген амалы. Мен сырттан іштен алып келіп отқан жоқпын. Бір қорқатын, үркетін бір нәрсеге сіңдіріп отқан жоқпын. Отбасынан өзіңнің әулетінен көрген нәрсені ары қарай жалғастырасың. Ал енді осы жерде мен сөзімді бөлейін. Қазір біз айтамыз, қарты бар үй қазыналы үй дейміз. Қазіргі қарттарға олардың бүгінгі кейдегі бір әрекетіне кейде қарны ашады. Тіпті бір астарда отырғанда, үлкен тойда, жастарға бата бер деп атқан кезде кейбір қарттарымыздың сасқалақтап қалатын, сөз таппай қалып жатқан кездерін талай көзімізбен көрдік қой, талай куә болдық. Осы жөнінде не айтасың? Әлі де көреміз ғой деп ойлаймын. Дәл осы кемшілік әлі де бар. Осыдан бір 5 жыл бұрын біздің Жетісу газетінде Дария кеуде қария қайда деген бір дөңгелек үстел өткізіп, сонда біз іздегеніміз сол кешегі жаңа мен айтып отырған ақсақалдарды іздеп бір мақала жазғанбыз. Үлкен сынға ұшырадық. Ақсақалдарымыз ренжіді, сақалымызға жармасты деді. Бұл бала не болмай жатып, біздің сақалымызды мысалмаған, менің атыма да көп деген сөздер айтылды. Бірақ мен ешкімнің атын атап түсін түстеген жоқпын. Мен қазір қазақ қоғамындағы қариялардың қазір кетпесе екен деген бала болсам да алаңым болды. Мен бір керемет ақылдығымнан ол кісілерге жол көрсетейін дегенімнен емес. Ол кісілер рас еліміз үшін еңбек етті. Бүгінгі өркендеп жатқан тәуелсіз Қазақстанға кеше кеңестік үкіметтер әйтеуір Қазақстанның дамуына жұмыс істеді. Ол еңбек, еңбек пен әрекет. Ал бірақ ұлттық тәрбие, ұрпақ болашағы деген нәрсе ол руханиятпен келетін нәрсе. Ол руханият әу басы біз деген батасыз сөз бастамаған елміз. Дүрілдетіп той жасаған былай тұрсын, бір шайым шайын батасыз ішпеген елміз. Бәлкім мен өзім соны көріп айта беремін ғой, көріп өсім. Көріп өскен сол мен атамның батасынсыз біз дастархан қосылмайтынбыз. Үлкен атам. Кейін оны әкем жалғастырды. Сондай бір енді атам енді бата күй болды, ал әкем сондай бір төгілдіріп бата бір енді сол ұзын сонып бата бермейді. Бір 6-8 жолдық батасы бар. Ал оның ішінде бәрі сыйып тұрды. Сол әумин дегеннен кейін барып асқа қосыламыз. Ал қазір жақсыратын жоқ қой. Шынымен де батадан гөрі бакал жақындау болып тұратын аталардың бары рас. Бұл қорқатын нәрсе. Бұл қарттарға айтылған сын емес. Бірақ сөз шындықтан бұзылмайды ғой. Жауырды жабалап тұрғанда қайтеміз. Ауырып жасырған өледі. Қазіргі қоғамда қажет сияқты меніңше. Қажет емес, бұл қолға алу керек. Әр үйдегі мысалы немере еркелетіп отырмын деген әр ата болып отырмын деген адам болса, осы хабарды естісе, мен ойлам ойланатын шығар. Бір 4 жол, 6 жол жаттап алуға шамасы келеді ғой бәрін. Оза тұрған ештеңе жоқ. Мысалы бір осы Еркін ауылында Ақынбек деген атамыз бар. Өмір бойы ауыл шаруашылығында істеген Ақынбек Ахметов деген көрген естіп жатқандар білетін шығар. Сол кісі батаның түр-түрін өзі жазады. Біздің газетке біраз берді. Құдалыққа мысалы ол үшін талай дастархандас болдым, талай жағы баласы болып құдалығына бірге барып жүрдім. Сонда құдаларына бөлек бата, ағайынына бөлек бата, басқа бөлек бата, асқа бөлек бата, асқа айырға бөлек бата. Әрқайсысын өрнектеп төгілдіріп. Қарасаңыз сол кеңес өкіметіндегі өскен кісі ғой. Ауыл шаруашылығында істеген кісі. Яғни ол кісінің көк көрік көзі, руханияты, жүрегі дұрыс жұмыс істеп тұр. Біз сондай ақсақалдарымыз көп болса екен дейміз. Ал ондай адамдарды көбірек насихаттағанда жөн болар. Әлбетте. Мүмкін. Кез келген жақсылық насихат арқылы жалғасады ғой. Сондықтан енді сіз екеуміз енді отырып бұл жерде аға буынға сын айту емес, мін тағу емес. Болған кемшілікті дер кезінде түзеуге үлес қосу ғана болсын осы әңгімеміз. Болашақ ұрпақ үшін. Әлбетте. Солар дұрыс көрсін, дұрыс тәрбие алсын деген мақсат қой. Сенің еңбектеніп тыраштанып жазған мына екі жинағыңның өзі де сол ғой. Әлбетте. Көз майыңды тауысып отырып ол мына шаң басып кез келген үйде бұрышта жатпасын, білсін әр салт дәстүрдің маңызын, мәнін білсін деген мағынада. Мысалы менің Айзере деген кітабым облыс әкімінің қолдауымен шыққан.
сол 600 кітапқана таратылды, 400 дана өзіме келді. Сонымен сол алғашында беріп-беріп өзімде қалмай қалды. Ал мына екіде шықты, екеуі де 1000 дана мен шықты. Екеуі де мен демеушілерімнің шығарып берген кітабы. А бірақ бұдан мен кәдімгідей пайда сүруіме болатын еді. Жоқ дегенде біреуін 500 теңгеге сатсам, 500 мың қалтамды жарып бола ма. Бірақ мен бәрін тегін таратып отырмын. Мен мынада өскен түгел иман, имандылық, мынада ұлттық дәстүр. Неге мен оны сатуым керек? Мен иманым мен дәстүрімді сата аламын білмейді. Өте жақсы. Сонымен қатар Жұматай, осыдан бір 10 шақты жыл бұрын Жұматайды тойда көретінбіз. Үйлену. Асаба Жұматай дейсің. Асаба Жұматай. Тамада Жұматай деп айтатынбыз. Қазір соңғы жылдары көре алмайсыздар. Көре алмай жүрміз. Оның үстіне қызметтің де өсіп жатыр. Мүмкін сол кішкене кедергі келтірген болар. Бірақ дегенмен де өзің жақсы асаба болатынсың. Тастап кетуге не себеп болды? Жалпы енді 17 жыл асаба болыппын. Қазір тойдан алыстағаныма бір 6-7 жыл болып қалды. Бірақ енді көңіл қимас, ең жақын ағайын туыс дегендер кейде ортақ көмектесіп қол қалайды. Сол кезде ғана бір жылына бір той, екі той шығар. Бірақ енді қоюымның бірден себебі әлгі Тақия періште киносында бар ғой, ана тайлақ атамыз ұрғызатын кезде анау арқасын бүйтіп бойын теңестіреді да 100 сомын әкеп береді ғой. 100 сомды ақша, бірақ денсаулық керек деп. Солай жақсы. Той басқарған жақсы, ақшасы жақсы, табысы жақсы. Бірақ жауапкершілік деген нәрсе мені осы тоқтатты шындық дегенде. Өйткені маған сенім артылып жатыр жұмыста. Мен жауапты хатшы болдым, сол кезден бастап тоқтаттым. Жауапты хатшы сенің өзі бүкіл газеттің жауапкершілік мойнында болғаннан кейін. Егер мен тойда жүретін болсам, той шаршатады адамды. Шаршайсың. Ұйқың қанбайды. Талай адамдардың боласың. Рас. Көзде болады, сөзде болады деген сияқты, соны бәрін көтере алмай қалуы мүмкін. Сонан кейін жұмысқа деген селқостық пайда болады. Ал мен бір тойда мысалы 300 адамның алдында той басқаруым мүмкін. Ал менің 50 мың оқырманым күтіп тұр ғой. Ондағы жауапкершілік үлкенірек дейсің ғой. Сондықтан қате кетіп жатса, не болса сол салынып жатса, соның барлығы айналып келгенде, сол бұл енді қызметке деген қызығу емес. Қызмет, маған сеніп тапсырған қызметтің қадірін біліп қой деп ойлаймын. Сөйтіп тоқтатып, қазір Аллаға шүкір сол айлықпен ақ бала шағам көруге болады екен. Болады. Өте жақсы, рахмет. Жұматай, әрине әлі де алдыда талай-талай шығармалардың үйге келеді деп ойлаймын. Дегенмен де мынау өзіңнің мынау биыл жыл аяқталып келе жатыр. Алдағы жылдарға қойған өзінің, алдыға қойған мақсатың, жоспарың бар болар шығармашылық тұрғыда. Әлбетте, енді Жетісу газеті ең бірінші менің жатсам да тұрсам да жүрсем де ойымнан кетпейтін мақсатым. Өйткені отбасымды асырап, отаныма қызмет етіп отырған ошағым болғандықтан. Нан тауып жеп отырған. Ошағым болғандықтан сол ошақтың түтінінің түзу шығуына, шаңырағын шай қалмауына, оқырманымыздың азаймауына және оқырманымыздың қызыға оқуына атсалысу бірінші. Ал екіншіден өзім жеке шығармашылығыма келетін болсам, тағы да бір бұйырса мінездегі мен деген бір жинағым дайындалып жатыр. Өйткені қазіргі қоғамда көбінесе мендік басым ғой адамда. Кейде дүниенің буы, байлықтың буы ұрған кезде айналасын танымай кететін, кезінде алдында жүгіріп жүретін кісілерге артынан түсіп сәлем беруге жарамай қалатын адамдар бар ғой. Мендік басып кетеді да. Сол мендік айналып келгенде өзіңнің қазағыңды жақсы көре алмай қаласың да кейде. Қазағыңа жаның ашылмай қалады. Сондай нәрсе қалып кетеді. Соның емі қайдан табуға болады деген кезде айналып келгенде сол бабалар аманаты. Жыраулық дәстүрді қолға алдым. 10 ғасыр жылайды деген үлкен кітапты оқып отырған кезде осы мінездегі мен деген кітап жазып шығуға сол себеп болды. Өйткені біздің бабаларымыз бізге сол өзінің ішкі мендігі емес, ішіндегі мінездегі мен арқылы, мен қазақпын деген берік рухы арқылы осы жерді бізге аманаттап қалдырыпты.
Бір өкініштісі, сол баба, сол жаңағы 10 ғасыр жылайды деген кітапты қарап отырсаңыз, бір журналистің, я болса, әдебиет саласының адамдары ғана оқитын құралға айналып қалған өкінішті. Ал оны оқитын болса, бүкіл билік жүйесі түзелетін еді. Оны шынымен оқитын болса, мына парақорлық, жемқорлық түзелетін еді. Оны оқитын болса, мына қыздарымыз қылығынан айрылмайтын еді, ұлдарымыз ұлағатты болып өсуге талпынатын еді. Өйткені бабаларымыз оны бір ат мініп, шапан киейін деп жазған жоқ еді. Ұрпағым, ұлым ұлықты, қызым қылықты, балаларым ұрықты болсын деп жазған дүние. Соны біздің қазіргі қоғам тек қана бір сол белгілі бір саланың оқитын құралына ғана айналып қалғаны өкінішті. Сол бабалар аманатын әрқайсын шығармасын шамам келсе талдап, бізге не аманатып қалдырады, сол аманатқа қалай қарап жатырмыз, қалай қиянат жасап жатырмыз деген мақсатта сол бір ой толған, ол да бір ой толғамдарға зерттеу сияқты. Зерттеу сияқты. Бұйырса келер жылдың жемісі сол болып қалатын шығар деп отырмын. Мінез демекші, өзің қандай мінезді азамат деп ойлайсың өзіңді? Жалпы кейде біз мінез дегенде турасын айтып туғасы оғанына жақпайды дегенді мінездейміз ғой. Жоқ. Керісінше. Көркем мінез деген болады. Мінездің ең кереметі көркем мінез. Көркем мінез деген оған бүкіл қасиеті жатады. Ол үлкенді сыйлайды, кішіге ізетті болады. Ол жаңағы қай жерде кімге не айтатынын біледі. Өз орнын біледі. Өз орнын біледі. Сондай болсам ба деп жүрген атам мен енді жалпы табиғатым жұмсақ. Кек сақтамаймын. Кешіруге тырысамын. Бұған дейін бәлкі 30-ға дейінгі жасымда болған шығар, кек сақтау, ашулану, ренжу деген болған шығар. Бірақ имандылық деген нәрсе ол тәрбиенің бастауы. Адамның жүрегіне иман қаншалықты орнайтын болса, сол имани қуатыңыз қаншалықты болатын болса, сіз соншалық кішілейсіз. Өзіңді кешімдімін дейсің содан кейін барып, иә? Кешіруге тырысамын. Барлығын да кешіріп тұрсам. Өзің пір тұтатын жазушың. Жалпы менің руханияттағы ұстазым Абай атам. Мына кітабымның бүкіл желісі әр бөлім сол Абай атамыздың шығармашылығы басылады. Және Абай атамыздың бес дұшпаны ол да талданды. Біраз дүниесі Абай атамыздан алынды мысалы. Яғни Абай атамыз жалпы адамзатқа ұстаз болатын тұлға ғой. Сондықтан менің рухани әлемдегі имани қуатымды көтергім келсе Абай атамнан тәлім алам. Ал өлеңге келген кезде әлбетте Мұқағали, Төлегеннің сағыныштары, Айбергеновтің, Файриз апамның қуатты жырлары, жалпы әдебиеттің алтын ғасырындағы аға апаларымның қайғайсыз болмасын өлеңдерін сүйсініп оқимын. Және содан өзімнің керегім табамын. Рухани азық аламын дейсің өзің. Жақсы, біздің бүгінгі хабарымыздың уақыты да тәмамдалып қалған сияқты. Жұматай, рахмет. Өзің үлкен жауапкершілігі бар жұмыста жүрсең де уақытыңды бөліп бізбен міне сұхбаттасып біраз тұшымды әңгімелеріңді айтып жатырсың. Мен ойлаймын, бұл біздің соңғы кездесуіміз болмас деп, әлі де өзінен жақсы тәлімді шығармалар күтеміз. Осымен қадірменді көрермен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі аптада кездескенше сау саламатта болайық.